Облыс орталығында Күршім ауданының ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтті. Әр ауылдың округтен келген кәсіпкерлер ет, балық, бал мен сүттен жасалған түрлі өнімдерін нарықтан төмен бағада саудалап, қала жұртшылығының өздерінің табиғи таза өнімдерін ұсынды. Жәрмеңкеге облыс әкімі Ермек Көшербаев келді. Мұнда жиналған жұрттың қарасы қалың. Таңертеңнен жәрмеңкеге қарай ағылған жұртшылық қап-қабымен түрлі өнімдерді әкетіп жатыр. Сауда қызып тұр. Бірі сиыр, жылқы, қой етін алып жатса, енді бірі сүт өнімдері. Балық пен балдың бағасын сұрап әбігер. Ауыл шаруашылығы жәрмеңкесіне Күршім ауданы күнде әкелген өнімдеріміз жылқы етін 1600 тоннадай, қой етін 1500 тонна, сиыр етін 3,5 тоннадай әкеліп осында саудалап өткізіп жатырмыз. Бұл өнімдерден бөлек біз жаңағы балық өнімдерін 2,5 тоннадай, бірақ бұл жерде есептелмей қалған балық өнімдері бар. Айта кеткенде Бухтурминский нерестное выросное хозяйство жауапкершілікті серіктес, бұл кісілер тірі балық әкелді. Бұл кісілерді енді біз алдында жоспарға кіргізген жоқпыз, өйткені нерест кезі мазаламайық деп. Шамаларымызға қарағанша деп, мен 2 күн қалған кезде ол кісілер айтты келеміз деп. Балықтарын әкеп қойды. Бұл енді тірі балық, міне сауда товарный рыба, өндірістік балық. Енді одан бөлек бізде бал өнімдері 300 килограммдай бал алып келдік. Демалыс күндеріндегі жәрмеңке екі дәстүрге айналған. Тұрғындар сапалы өнім алғандарына риза, ал кәсіпкерлер тауарларын сөреден жыпжылмай қалып әкететініне сүйсініп отыр. Мен Күршім ауданы Ақши ауылынан Ерасыл деген крестьянское хозяйствоның представлять етіп тұрмын. Бұл хозяйствоның иесі менің әкем Құсайынов Аманжол Маумханович. Осы 30 жылдан асты ауыл шаруашылығымен айналысады, мал өсіреді, үлкен ірі қара мал, қой ешкі барлығын өсіреді, жылқы өсіреді. Сонымен қатар жаз болуы арбыз егеді, дыня егеді. Арбыз дыня егеді, осының барлығы өзінің еңбегімен шығарған нәрсесін мен сатып көмектесіп тұрмын баласы ретінде. Күршім ауданының сұранысқа ие өнімдерінің бірі балық. Жәрмеңкеге келушілер қатарында Қазима Сүлейменова да бар. Ол үнемі осы жәрмеңкеден ет өнімін, әсіресе балық алатынын айтады. Апта сайын болатын осындай жәрмеңкелерге үнемі келіп тұрамын. Бүгінгі жәрмеңке ерекше болып тұр мен үшін. Себебі барлық өнімдер бар, бағалары қонымды сондай, қол жетімді бағаларының бәрі. Мен мына жақтан Құйған ауылынан ғида сазан балық аламын. Өзіме сазан ұнайды. Одан кейін міне ет өнімдерін осы жерден кеп аламын үнемі. Ет аламын, жылқы етін аламын, қазы аламын, сиыр етінді аламын, қойдың етінді аламын. Міне осы өнімдердің бәрі өте жақсы. Жәрмеңкеде әркім өзіне керегін тауып, жиналған жұрт риза болып тарқасты. Фатима Тілеханқызы, Алексей Сафонов, Алтай, ақпарат.